Тель-Авивте африкалық мыңдаған заңсыз мигрант митинг ұйымдастырып, жергілікті үкіметке наразылық білдірді. Акцияға қатысушылардың дені Судан мен Эритреядан келгендер. Олардың айтуынша, Израильде жарамды визасы жоқ мигранттарды тұтқында бір жылы сотсыз қамауда ұстау туралы заң қабылданған. Және бұл ереже күшіне енгелі 300 шетелдік темір торға тоғытылыпты. Алайда Израиль үкіметінің мәліметінше Африка мемлекеттерінен келген 60 мыңдай адам ел аумағында заңсыз тұрып жатыр, және олар қоғамға қауіп төндіруі мүмкін.